12 жасқа толған балаларға арналған. Облысқа мыңнан астам құлсарлық келді, оның 500-дей арнай эвакуациялық пойызбен жетті. Темір жол арқылы Маңғыстауға келген ағайынды медицина қызметкерлері тіркеп тиісті көмек көрсетті. Көрші облыстың халқы өңірге уақытша паналауға келді. Сол күні де бірнеше пойызбен мыңнан астам адам Маңғыстауға жетті. Оның ішінде 461 бала болды. Темір жол қызметкерлері таңғы сағат 8-ден бастап жолаушыларды қарсы алды. Құлсарда су тасқынына байланысты біздің Маңғыстау станциясы желілік полиция бөлімінің қызметкерлері, вокзал ғимаратында сервис қызметкерлері, басқа жолсеріктер барлығы өздерінің күні-түні тынбай жұмыстарын көрсетуде қызметтерін. Алдағы уақытта осындай Құлсар станциясына келетін қызметші адамдар, жолаушыларға, азаматтарға барымызша қол көмек жасап жұмыс көрсететін боламыз, ұйықтамай күні-түні. Су тасқынынан баспанасыз қалғандардың 170-тен астамы Ақтау қаласына, 190-ға жуығы Ақшұқыр, 30 шақты адам Құрық ауылында орналасты, ал Мұнайлы ауданының Маңғыстау ауылында 40 тұрғын тұрақтады. Қалған азаматтар туысқандарының үйіне жеткізілді. Маңғыстау облысында ұйымдастырылған эвакуациялық пункттерге апарамыз. Және де өздерінің тумалары күтіп алатын азаматтар да бар, олар да қабылдап жатыр. Қазіргі таңда біздің есебіміз бойынша Ақшұқыр, Сайын Шапағатов, Түкпаран ауданы ауылдары қабылдайды. Және де Мұнайлы ауданының Маңғыстау ауылында эвакуациялық пункттер қабылдайды. Бұл азаматтар және де Ақтау қаласындағы орналасқан эвакуациялық пункт. Қазір таңда осы үш бағытта жұмыс жасайтын боламыз. Біреуіз балаңызды қарайды, айтады. Маңғыстаулықтар тасқыннан зардап шеккендерді күтіп алу, азық-түлікпен қамту мен тегін такси қызметіне дейін ұйымдастырды. Тіпті еріктілер арнайы шотқа қаржы жинауды да бастады. Елде болып жатқан төтенше жағдай кезінде қолдан келген көмегін аямай көрсетіп жатқандардың қатары тым көп болды. Біз Ақтау қаласы болып, балдармен ұйымдасып, өзіміз мектепті қолға алып, осы тегін тасымалдауды қолға алып, адамдарды күтіп алуды қолға алып, гуманитарлық көмекті бәрін өзіміз жинап қолға алып, барлығын халықты күтіп алуға дайын, барлық мектептерде жабдықталған орындарды дайындап, көрпе төсектерін дайындап, бәріміз халық болып істеп қойдық. 6 сәуірден бері Атырау облысының тұрғындарын тасымалдаған Құлсары Маңғыстау бағытындағы арнайы пойыз әлі күнге дейін жүріп жатыр. Темір жол көлігі арқылы жолға шығатындарға тегін қатынауға мүмкіндік жасалды. Табиғи апат басталғалы бері тасқыннан зардап шегіп облысқа келген атыраулықтар үшін жылу жиналды. Бастапқыда әртүрлі орталықтарға жиналған көмек кейін бір орталыққа тасылды. Еріктілер оларды көрші облыстан келген тұрғындар орналасқан пункттерге қажетінше үлестіріп отырды. Құлсардан келген халық үшін Маңғыстау жұрты 10 күннен бері үздіксіз тамақ, гигиеналық жабдықтар, кілем мен төсеніштер тасады. Әсіресе ет және сүт өнімдері мен сақтау мерзімі қысқа тағамдардың тез бұзылмауы үшін көмекті 6-шы шағын аудандағы жастар орталығының ғимаратына жинады. Кәсіпкерлер мен еріктілер барлық тағам түрлері мен баланың жөргегі және сәбилерге арналған сүтке дейін апарып берді. 10 тонна жылу қала бойынша келушілер қоныстанған 21 пункте күнделікті қажетінше таратылды. Гуманитарлық көмектің ішінде балалар мен әйелдерге қажетті дәрі-дәрмектер де болды. Қаладағы фармацевтикалық сала кәсіпкерлері қажетті аспириннен бастап балалар антибиотигіне дейін апарды. Енді бұл жерде қарап отсақ барлық тамақта бәрі де келіпті, төсек орындарда. Бірақ енді біздер фарм бизнесмен айналысқандықтан күнделікті балаларға ішетін антибиотиктер, жарып панижайшы дәрі препараттар, сондай-сондай күнделікті жиі пайдаланатын дәрі-дәрмектерді алып келдік. Келген көмектің барлығын үлестірген еріктілер оқушыдан бастап ересектерге дейін барлық тұрмыстық заттар мен тамақтарды сұрыптады. Үйде қарап отыра алмадым.
жалпы чаттардан енді номерлер келіп атыр, осындай нелер керек деп, адамдар керек, көмек керек дегесін шыдай алмай келіп отырым. Көрпе жинастырып атырық, елден халықтан келіп атқан киімдердің барлығын іріктеп, баланыкын баланыкіне, үлкендікін үлкенге іріктеп соларды жасап атырық манадан бер. Мынандай келген заттарды санап, соларды орын-орнына қойып атырық, сондай жұмыспен айналысып атырық. Бүгін бірінші күнім жасап атқан менің. Орталық тасқын судан зардап шеккен құлсарлықтар үшін келетін көмекті әлі күнге дейін қабылдап жатыр. Маңғыстау облысында Құлсары қаласының тұрғындарын эвакуациялау барлық ауданда бірдей орындалды. Олардың бірлігі Жаңаөзен қаласынан ашылған эвакуациялық орындарға да орналастырылды. Жаңаөзен қаласында уақытша орналастыру пункттері эвакуацияланған адамдарды Каспий жоғары педагогика және салалық технологиялар колледжіне пунктке қабылдады. Құлсардан келгендердің қатарында 10-ға жуық, жалпы 60 адам болған, оның ішінде мүмкіндігі шектеулі жандар да бар. Колледж ұжымы орналасқандардың жағдайын жасау мақсатында киіз үй тігіп, келушілерді 3 мезгіл тамақпен қамтамасыз еткен. Сондай ақ балаларға киім-кешек таратылып, қажетті заттарын үлестірді. Эвакуациялық пункттегі балалар бірден балабақшалар мен мектептерге орналастырды. Тек Құлсардан халықты көшіруге көмектесіп қана қоймай, әскери міндеттілер Құлсарға көмекке де барды. Қорғаныс бригадасына тіркелген 163 адам көрші облыста көмек көрсетті. Олар қалада тасқынның алдын алу және салдарымен күрес жұмыстарына жұмылдырылды. Сондай-ақ көмек сұраған азаматтарға тұрғын үйлерін қоршауға қолғабыс етті. Бұлар қазіргі уақытта су қарқынын тоқтатуға, қапшықтарға, жаңа басқа да берілген мүліктерге топырақ тиіп, оларды жаңа су қарқынын тоқтату үшін жыраларды бөгеуге, жыраларын жолдарын басқа жаққа айналдыруға, көмек сұраған сол жердегі тұрғындарға өздері барып, сол үйдің айналасын қоршауға деген әртүрлі көмектерді беріп жатыр. Қаладағы әртүрлі пунктке жайғасқан құлсарлықтарға медициналық көмек те көрсетілді. Жүкті келіншектерді жергілікті емханаларға тіркеп, созылмалы ауруы барлар қажетті дәрілермен қамтамасыз етілді. Жаңа туған сәбилерге де педиатрлар күнделікті қабылдау жасады. Мысалы, Айтелетседе уақытша тұрып жатқан 130 адам медициналық тексерістен өтті. Әсіресе гипертониялық және қант диабеті бар адамдар ерекше бақылауда болды. Бәрі сұрап жатыр, медицинада келіп жатыр, түндемей, күндемей. Кішкене ауырып қалып жатқандарға да жәрдем беріп жатыр. Уколын салды. Жаңа бір келінім УЗИ-ге кетті. Кішкене аяғы ауыр еді. Оны УЗИ-ге апарып түсіруге алып кетті. Бәрі де келіп тексерді, кімнің қандай несі бар. Бір балдарымыздың тісін суытты. Ана кішкентай балдарымызды бәрін қарап жатыр. Шын үлкен адамдар да бір кішкене бір-екі кішкене ауырғандар келіп қарап кетті. Барлық жағдайын жасап жатыр. Медицинаға да неміз жоқ. Өкпемізде жоқ. Яғни бас ауырып балтыры сыздағандардың барлығына тиесілі медициналық қызмет көрсетілген. Су тасқынынан кейін көптеген адамдар психикалық күйзелісті басынан кешіріп жатты. Салдарынан қан қысымының көтеріліп кетуі жиі кездесті. Сол себептен оларға жүректерін ЭКГ-ға түсіріп, күніне 2-3 рет давлениясын, қан қысымын қаралып отыр. Сондай-ақ балаларға және жаңа туған келіншекке, 40-нан шыққан жаңағы келіншекке педиатрдың көмегі күніне 2 рет жасалынып отыр. Аптаның соңына дейін график құрылған, дәрігерлердің қаралуында болатын адамдардың ары қарай да келесі апталарға да сондай да графиктер құрылып, біздің пациенттерімізді қарауды жалғастырамыз. Дәрігерлер осы орталықта тұрып жатқан халық үшін арнайы эвакуациялық медициналық бөлімшесін жедел түрде құрды. Келушілер кез келген уақытта мамандардан қажетті көмегін сұрай алады. Жалпы қазір перзентханаларда Құлсардан келген 10-нан аса жүкті келіншек бақылауда жатыр. Көрші облыстан келген кішкентай тұрғындардың көңілін аулау үшін Ақтауда балаларға арналған спорттық іс-шарада ұйымдастырылды. Оқушылар сарайы ұжымының ұйымдастыруымен көңілді кеш өтті. Шараға келгендердің бірі 5 балалы ана Апуза халық қызы, көп балалы ана 5 баласы мен 17 шағын аудандағы жатақханаға орналасқан балаларының көңілін көтеру үшін арнайы осында келген. Ол қиын кезеңде қарсы алып, қажетті көмек берген маңғыстаулықтарға ризашылығын білдірді. 17-ші микрорайондағы жатақхана орналастық. Бұл жердегі ұйымдастырушылар үлкен рахмет айтамыз. Жақсы күтіп алды, жылы сұраймын жаңағы балдарымыздың жағдайын жасап бар керегін тауып беріп жатыр, үлкен рахмет. Енді әрине бұл жерде көп жерден керемет болғанмен ол үйімізге жетпейді. Ол сағынамыз үйімізді, қара шаңырағымызды оралғымыз келеді. Барлығыңызға да енді
барлық жақсы болып кетсе екен деп тілейміз, күні-түн сол Алладан тілегіміз сол, барлығы орнына келіп жақсы болып біз өзіміздің ауылымызға, елімізге, қарашағымызға қайтқымыз келеді. Осы спорттық шараға құлсарлық 200-ге жоқ мектепке дейінгі және мектеп жасындағы бала қатысты. Мұнда волейбол, баскетбол, футбол, асық ату, ләңгі тебу, тоғызқұмалақ, көңілді старт ойындары мен флешмоб ұйымдастырылды. Өзіміз қарсы алып, жатақхананың қасынан өзіміз жинап, осы жерге алып келдік. Қасымызда көптеген волонтерлар бар. Негізгі шара білім басқармасынан басталып жатыр. Сол ұсыныс түсіп бізге оқушылар сарайына. Қазіргі өтіп жатырған көңілді шара бізге қосылған, біздің шарамызға қосылып жатырған осы Ақтау қаласындағы көңіл көтеретін орталықтардың екі орталық бізге өздері келіп, біз сізбен қосылайық деп едік, осылай балалардың көңіл күйін көтерейік деп едік, көңіл күйлерін көтеріп, ойын осындай жақсы көңіл күй сыйлайық деген өздерінің ұсыныс түскен. Солар бізбен бірге қазір міне өткізіп жатыр. 200-ге жақын бала алып келдік. Оның ішінде оқушылар да бар, және оқушы мектеп жасына жетпеген балалар да бар. Олар ата-аналарымен бірге келіп тамашалап жатыр. Ақтауға эвакуацияланған балалар жас ерекшелігіне қарай оқушылар сарайындағы 27 үйірмеге тегін әрі тіркеуден өтпей қабылданды. Арнайы пункттерден бөлек құлсарлықтар жеке тұрғын үйлерге де орналасты. Мәселен, Бейнеу ауданында 15 мыңнан астам адам жеке тұрғын үйлерге орналасқан. Бейнеу ауылының тұрғыны Тілектес Нұрмағанбетова құлсардан бала шағасымен келген 8 отбасын үйінде паналат отыр. Игі іске үй іші түгел жұмылған. Олар 30 шақты адамды 3 мезгіл аспен жылы орынмен қамтыды. Мынау елбасына күн туғанда қарап қалмаймыз ғой, қай қазағымызда. Қонақжайлық деген кең пейіл. Сондай ниеттерімізді білдіріп жатырмыз. Осы мынау екі қатар үй, асты-үсті толы, бос бөлме жоқ. Тіпті ағайын болмағанда да былай өзіміздің қазағымыз келсе де құшағымыз ашық, бәрін қабылдай береміз. Тілектес Нұрмағанбетованың үйінен пана тапқандардың бірі құлсарлық Гүлнар Ботаева. Тасқынның салдарынан оның баспанасына су көрген. Сол кезде ол мүмкіндігі шектеулі жолдасымен және немерелерімен Маңғыстауға эвакуацияланды. Ал ересек балалары құлсарда қалып, бөгет жасау жұмыстарына атсалысуда. Маңғыстау халқының енді адамгершілігіне, қонақжайлығына риза болып отырмыз. Өте жақсы қабылдады. Тіпті еш қиындық қазіргі кезде сезініп атқан жоқпыз. Барлығына жағдай жасап, тамағын тауып беріп, керек заттарын тауып беріп. Бейнеу ауданында эвакуацияланғандарға қоғамдық бірлестіктерден гуманитарлық көмектер апарылды. Ауылдардан келген жеке тұрғындар да қол ұшын созды. Қоймаға жиналған заттар сұранысқа қарай уақытша орналастыру пункттеріне таратылды. Кішкентай Есет ауылының өзінде 278 адам бар, бірақ эвакуациялық пункт бар 100 орындық. Ол жерде ешкім жатқан жоқ. Біздің халықтың жомарттығының арқасында бір отбасы, бірнеше отбасын өздеріне паналатып отыр. Бүгінгі таңда ол отбасының иелерімен де сөйлесеміз, алайда өздеріңіз білесіз, қазақтың қонақжайлылығының қандай екен. Бізден гуманитарлық көмектерден үлесін сұрамай отыр. Азық түлік, киім кешек, медициналық көмектен бөлек құлсарлық балаларға білім беру саласынан да көмек көрсетілді. Құлсардан Түпқараған ауданына келген балалар мектептерде офлайн білім алып жатыр. Ауданға мектеп жасындағы 80-ге тарта бала келген. Олар Ақшұқыр мектеп лицейіне, мектеп гимназиясына, Абдықалықов Айдаров атындағы білім ошақтарында оқып жатыр. Ақшұқыр мектеп лицейіне су басқан өңірлердің тұрғындары 8 сәуір келді. Құлсардан келгендердің 70-і осы мектепке орналастырған, қоныстанғандардың 28-і оқушы. 1 мен 10 сынып оқушылары барлығы осы бір мезгілде оқып жатыр. Оқушылардың санына байланысты біз олардың барлығын бірінші ауысымға шығардық. Оқушылардың барлығы таңертең тұрып осы мектепке келіп басқа оқушылармен бірге оқиды. Олардың барлығы оқулықпен, оқу құралдарымен толық қамтылды. Оқушылардың тарапынан да ешқандай мұғалімдерге болмаса сыныптастарына кедергі келтіріп жатқан жоқ. Мектеп оқушыларын әр сынып 2-3 баладан бөліп қабылдаған. Олардың барлығы оқуға қажетті құрал-жабдықпен толық қамтылған. Балалардың ортасына сіңісіп кету үшін мұғалімдер де сыныптастары да көмектесуде. Балалар жақсы үйренісіп келе жатты. Келгеннен кейін ол менімен таныса бастады, тіл табыса бастадық. Жансая дегеніміз. Менің бір байқағаным, Ақтаудың адамдары өте мейірімді екен. Алақанын салғандай болып, барлығына көмектесіп жатыр. Балалар балабақшамен де қамтылған. Ауылдағы бөбекжайлар 14 баланы тегін қабылдаған. Мәселен, Құлпынай орталығы келгеннен бері 5 баланы қабылдады. Бөбекжай басшылығы оларды барлық қажеттілікпен бірнеше ауысымға арналған киіммен қамтыған.
су көшкінінен зардап шеккен екі отбасының бес балапаны кешегі күні біздің балабақшамызға келіп орналасты. Сол балапандарымызға кешеден бері өте жақсы көңіл күй сыйлап, ертегі ән айтып, балаларымызбен бірге жақсы үйренісіп кетуіне бар күшімізді жұмсап жатырмыз. Қазіргі уақытта көрші Атырау облысында төтенше жағдайға байланысты өңірге 20 мыңға жоқ азамат эвакуацияланды. Олар Ақтау, Жаңаөзен қалалары мен облыс аудандарында орналасты. Соған байланысты Бейнеу ауданы мен Ақтаудағы кей мектептер онлайн оқуға көшті. Құсарықтарға тек гуманитарлық көмек көрсетіп қоймай, Түркия Республикасының Ақтау қаласындағы бас консулы тасқын судан зардап шеккен азаматтарға арнап дастархан жайды. Құсардан келген ағайыннан жағдай сұрасып, қиын уақытта қолдау көрсетті. Олармен әрқашан бірге екенін айтып, көмек қолын созуға дайындығын жеткізді. Қазақстанда 80 жылда болмаған су апаты болды. Бұл жағдайдың оңынан шешілуін тілейміз. Түркияның үкіметі Қазақстанның үкіметіне барлық көмекті аямайтын айтып мәлімдеме жасады. Ақтаудағы түрік кәсіпкерлер басшыларда қолдан келген көмекті аяп жатқан жоқ. Эвакуацияланған азаматтарды қабылдап, ораза айт мерекесіне орай дастархан жайып жатырмыз. Мұнайлы халқына да рахметімді айтамын. Ақтаулықтардың көмектесіп атқанына да рахметімді айтамын. Бала-шағаларының қызығын көрсін. Уайым-қайғы болмасын. Осы тек соңы болсын деймін. Атырауға гуманитарлық көмектен бөлек арнайы техникалар да жіберілді. Маңғыстаудан Атырау облысына 10 техника жөнелтілді. Яғни жөнелтілген техникалар мен олардың жұмысшылары бөгет қазу жұмыстарын атқарады. Құлсары қаласында төтенше жағдайдан кейін Атырау шаһарында су тасқынынан келетін қауіптің алдын алуды бастап кетті. Өткен ресейдегі Ерекле су қоймасынан үлкен көлемде су жіберілген. Соның салдарынан Батыс Қазақстан облысы мен Атырау қаласына тасқын су қаупі бар. Сондықтан Атырау өңірінің жан-жағына бөгет салып, айналасын бекітіп жатыр. Сол жұмыстарға Маңғыстау облысына көмек ретінде Қазақстанда міне 10 арнайы техниканы жұмылдырып тиеп жатырмыз. Атырау облысына қазір таңда сол қаланың жан-жағын дамбы жасап бекітуге бұл өте қажет техникалар. Маңғыстау облысындағы өндірістік мекемелер бар, жеке кәсіпкерлер бар, ұлттық компаниялар бар, солардың көмегімен Қазақстан темір жолы міне өздерінің КТЖ-мен өздері платформасымен көмектесіп сол техникаларды қазір жолға дайындап жатырмыз. Бүгін Алла қаласа жолға шығып Атырау қаласына барып дамбы жасау жұмыстарын айналысып аламыз. 10 техника мен бірге арнайы автобуста жіберілді, ал әр техниканың үздіксіз жұмыс істеу үшін екі механизатордан 20 шақты жұмысшы еріп кетті. Техникалардың барлығы да жер қазу, топырақ тию секілді ауыр жұмыстарды жеделдету үшін жіберілді. Оның ішінде жүк тиегіш көліктеріміз бар, экскаватор деген көліктеріміз бар. Осы шама шарқымызға дейін барынша осы оқиғаның алдын алуға, үлесімізді қосуға барлық күшімізді, күш-жігерімізді саламыз деген ниетіміз бар. Бұйырса, міне бүгін сол өңірге қарай аттанғалы жатырмыз. Бұған дейін Құсары қаласы мен Атырау облысына 60-қа жуық техника жіберілген. Құсарлықтарға күні бүгінге дейін гуманитарлық көмек жалғасып жатыр.